Европаның Шенген аймағына тағы екі мемлекет кіруі мүмкін. Еуропарламент бұл аймаққа Румыния мен Болгарияның қосылуына мүдделі екенін білдірді. Бұл екі елде 15 жыл бойы Еуропалық одақтың мүшесі болғанымен Шенгенге кіруге түрлі саяси себеп кедергі болып отыр. Осылайша шекарада құжат тексеруден бас тарту әзірге мүмкін емес деп жазады Euronews. Шенген аймағына кіруге бұған дейін саяси ұстаным кедергі жасады. Енді бұл істі ақырына дейін жеткізуге күш салу керек. Парламент алдағы 90-да өткізілетін еуроодақ елдері мен үкіметтері басшыларының кездесуінде Шенген саясатына қатысты жаңа кезеңге өтудің маңызына тоқталуы тиіс, дейді парламент депутаты әрі Румынияның бұрынғы ішкі істер министрі Драгош Тодораке. Оның айтуынша, бұл елдер Шенгенге мүше болу үшін қажетті шарттарды толық орындаған. Страсбургте дауыс берген еуропарламент депутаттарының басым бөлігі бұл өтінішті қолдайтынын білдірді. Дегенмен парламенттің бұл шешімінің бәлендей күші жоқ, бірақ Брюссель мен басқа Шенген елдерінің астаналарына ықпалы бар. Егер 90 айындағы шешуші дауыс беруден кейін Румыния мен Болгария аймаққа қабылданса, олардың ішкі шекарасындағы барлық тексерулер келер жылдан бастап тоқтатылуы мүмкін. Ұлыбританияда қайта шарықтаған инфляция 10,1%-ке жетіп рекорд орнатты. Бұл туралы елдің ұлттық статистикалық басқармасы хабарлады, деп жазады Коммерсант. Тамыз айында Ұлыбританиядағы инфляция 9,9%-ке жетті. Жағдайдың тез құбылуына азық-түлік пен алкогольсіз сусындардың қымбаттауы себеп болды. Баға 1980 жылдың сәуірінен бергі ең жоғары деңгейге жетіп, жылдық көрсеткіші 14,6%-ке өсті. Бұл санат бойынша баға 14 ай бойы өсіп келеді, деп хабарлады ұлттық статистика қызметі. Әсіресе нан өнімдері жарма, ет өнімдері, сүт, ірімшік және жұмыртқа күрт қымбаттап кетті. Бұл аздай тұрмыстық тауарлар мен жиһаздар, мейрамханалар мен қонақүйлер, тұрғын үй бағасы және коммуналдық қызметтердің құны айтарлықтай өскені байқалды. Каспий итбалығы қалай қорғалуда? Тегеран конвенциясында Қазақстандағы итбалықтардың қалай құтқарылатыны сөз болды. Forbes Қазақстан басылымының жазуынша, Бакуде өткізілген алқалы жиында Каспий теңізіндегі тіршілікті қорғау мәселелері көтеріліпті. Конвенция хатшылығы бақылаушы ретінде Орталық Азия экологиялық зерттеулер институтының негізін қалаушы Әсел Тасмағанбетова мен Каспий итбалығын зерттеу және қалпына келтіру орталығының директоры Әділхан Тауасаровты шақырыпты. Орталық Азия экологиялық зерттеулер институты 2015 жылдан бастап Каспий итбалығының популяциясын зерттеп келеді. Сол кезден бері эколог Әсел Тасмағанбетованың жетекшілігімен 6 халықаралық экспедиция ұйымдастырылыпты. Сол сапар кезінде жиналған деректер арқылы бұл жануар 2020 жылы Қазақстанның қызыл кітабына енгізілді. Институт Каспий теңізі суының сынамасын, су түбіндегі шөгінділерді талдаумен тұрақты түрде айналысып келеді. Сонымен қатар эндемиктер мекендейтін ортаны да зерттейді. Ал 2019 жылы Орталық Азия экологиялық зерттеулер институты негізінде Каспий итбалығын зерттеу және қалпына келтіру орталығы ашылды. Каспий итбалығын зерттеу және оңалту орталығы осылай, деп хабарлайды. Орталық 3 жыл бойы тынбай жұмыс істеп, қызыл кітапқа енген 40-тан астам жануарға ветеринарлық ем жасап, табиғи ортасына қайтарыпты. Тегеран конвенциясы хатшылығының отырысында Каспий теңізінде тіршілік иелерін қорғау ісін жаңа деңгейге шығаруды ұйымдастыру мәселелері талқыланды. Қытай ғалымдары әлемде бірінші болып Дыбыстанда жылдам жүретін пойызды сынақтан өткізді. Сынау жұмыстарының қорытындысы туралы China Daily жазыпты. Бұл қондырғы пойыздарды түтік ішінде төмен вакуум жағдайында жүргізеді. Сынақ кезінде магнит аспадағы пойыздың жылдамдығын сағатына 130 шақырымға дейін арттырған. Сынау жұмыстары Қытайдың солтүстігіндегі Шанси провинциясында салынған ұзындығы 2 шақырымдық желіде жүргізіліпті. Мұндай көлік жүйесі толық технологиялық процесі бар ауқымды кешенді тестілеуде тұңғыш рет өткізілді. Төмен вакуум жағдайындағы жоғары жылдамдықты магнит аспадағы көлікті зерттеу орталығын Қытайдың солтүстік университеті мен Қытай аэроғарыштық ғылым және өнеркәсіп корпорациясы бірлесіп жасаған. Алдын ала сынақ жұмыстары сәтті аяқталған соң зертхана ұзындығы 60 шақырымдық толық ауқымдағы жолдың құрылысына кіріседі. Құрылыс жұмыстары 3 кезеңмен жүргізіледі. Әр учаске дайын болған бойда бірден іске қосылады. Жол түгел салынып біткен соң зерттеушілер жылдамдығы сағатына 1000 шақырымға жететін пойыздардың қозғалысын тексере алады.